Шымкентте қайырымдылық қорлары мен жанашыр азаматтардан құралған топ жамбылдық ағайындарға көмек көрсетуде. Ол үшін 4 миллионға жуық қаражат жинап, азық-түлік тиелген 2 жүк көлігі жолға шықты. Бұл көмек жарылыстан зардап шеккен 17 отбасыға үлестірілетін болады. Толығырақ тілші бейне материалында. Көмек көрсетуден алдыңғы сапта жүретін қайырымдылық қорлары бұл жолы да қапы қалмады. Оқиғаны есте сала қаражат жинауды бастап, бүгінде азық-түлік пен киімге толы жүк көлігін Жамбылға жіберді. Тосыннан орын алған оқыс оқиға барша қазақстандықтардың қабырғасына батып отыр. Дәл осындай ауыр кезеңде көмек көрсетіп, қол ұшын беру баршамызға ортақ парыз, дейді Асхат Мәуленов. Осы Тараздағы жағдай есту алғаннан кейін дереу іске қосылып, бір көлік автокөлікпенен Таразға бет алдық біз. Барып, мән жағдайды көзімізден көріп келдік. Сөйтіп, Қайнар деген ауылдағы бір шақырым жетпей жарылыс болған жердегі сол ауылдың тұрғындарымен, әкіммен кездесіп, 17 отбасының күйреп қалғандығы үйлерінің соны естідік. Және сол отбасыға азық-түлік, киім-кешекпен қамтамасыз етуді мойнымызға алдық та, дереу келіп, бүгін міне соны жол тартқалы отырмыз. Айтып өтсек, зардап шеккен жергілікті халыққа көмек көрсету алдағы уақытта да өз жалғасын табады. Жастар ресурстық орталығының ғимаратында азық-түлік, киім-кешек, тұрмысқа қажетті бұзылмайтын заттар қабылданады. Бұл іс-шарамызды жалпы оңтүстіктің белсенді азаматтары елімізге аманат тобын құрып, қазіргі таңда енді әр қор өзі осы тараздық бауырларымыздың ахуалына қарай, әр қор өзінің шамасын қарай 300 мың теңгеден жинап, қазіргі таңда 4 миллион теңгеге жуып қаражат жиналды. Ол осы зардап шеккен ауыл Қайнар ауылының тұрғындарына, яғни қазір 23-тей отбасы сол жерде тұрады екен, үйі қираған 17 жуық отбасы бар екен. Солардың әрқайсысына қаржылай көмек ретінде осы оңтүстік өңірінің белсенді азаматтарының атынан 4 миллионға жуық қаражат жиналып отыр. Еске сала кетейік, 26 тамыз күні Жамбыл облысының әскери бөліміндегі қоймалардың бірінде жарылыс орын алды. Салдарынан 15 адам қаза тапты. Оның ішінде азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері де бар. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 29 тамызды жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Айдана Қуанышқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.